Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығының бақылау өткізу бекетінде иесіз жүгі анықталды. Салмағы 200 келден асатын дәрі-дәрмекті шекарашылар тапқан. Қытайда шығарылған күмәнді жүктің бұл жерге қалай жеткені белгісіз. Заңсыз тауардың қожайыны жақындаған шекарашыларды көрген соң бойтасылап кетуі де мүмкін дейді мамандар. Тиісті хаттама толтырылған соң аталған тауар Алтынкөл кеден бекетінің қызметкерлеріне берілді. Батыс Қазақстан облысында 3 жыл бойы мал ұрлығымен айналысқан қылмыстық топ қолға түсті. Барымташылар Қаратөбе ауданында арам ойларын іске асырып, ауылдастарын қанға сатып келген. Осы мерзімде олар 100-ге жуық сиыр мен жылқыны сойып сатқан. Бүгінде күдіктілер қамауға алынды. Қылмыстық кодекстің 188-ші бабына сәйкес 20 эпизод бойынша тергеу алды амалдары жүріп жатыр. Жалпы алғанда соңғы айларда өңірде мал ұрлығына қатысты 40 қылмыс ашылған. Полицейлер жайылымдағы жылқыны бақылау үшін шаруа қожалықтарына заманауи GPS трекерлерді қолдану керектігін ескертеді. Биыл қыста екі адам Балқаш көлінде суға батып кетті. Осындай оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында Алматы облысында рейдтер ұйымдастырылуда. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері сақтық шараларын күшейту үшін көл жағасындағы ауылдарға барып жергілікті тұрғындармен кездесті. Қазір балық аулау мерзімінің қызған шағы. Балық аулау артельдері уылдырық шашу науқанына дейін жұмысты қыздырып, қомақты табыс табуды көздейді. Бірақ олардың барлығы бірдей қауіпсіздік ережелерін сақтай бермейді, дейді мамандар. Бұл жұмыстың басты мақсаты халықтың арасында үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп, балық аулау кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтау болып табылады. Қауіпсіздік ережелері балық аулау кезіндегі өздеріңіз білетіндей жұқамызға шықпау, түнгі уақыттарда ауа райы қолайсыз жағдайларда балық аулауға шықпау. Ақтөбе облысында 1-3 ақпан аралығында ювеналдық полиция қызметкерлері прокурорлармен және ұстаздармен бірге көңіл көтеру орындары мен компьютер клубтарында болып рейдтік шаралар өткізді. Жасөспірім жедел алдын алу іс-шаралары барысында түнгі мезгілде ойын сауық орындарында жүрген 107 жасөспірім полиция бөліміне жеткізілді. 10 ата-ана бала тәрбиесіне салғырт қараған үшін әкімшілік жауапқа тартылды. Кәмелетке толмаған 10 оқушы мен 14 тұрмыс жағдайы нашар отбасы арнайы есепке алынды. Қарағандыда полиция көлігінің қатысуымен жол апаты болды. Салдарынан бір адам оқиға орнында қаза болса, тағы бірі ауыр жарақатпен ауруханаға түсті. Болжам бойынша Audi автомобилі жолдың қарсы бетіне шығып кеткен. Жылдамдығы қатты болған соншалық алдымен Mercedes көлігіне, кейін полицияның УАЗ көлігіне соғылады. Audi көлігінің жүргізушісі сол жерде жан тәсілім еткен. Ал УАЗдың жүргізушісі түрлі дене жарақатымен жақын маңдағы ауруханаға жеткізілді. Водитель Audi. Audi көлігі күтпеген жерден қарсы бетке шықты. Мен ешқайда қашып үлгермедім. Бәрі қасқағым сәтте болды. Ол қатты жылдамдықпен келді. Не болғанын түсінбедім. Бәлкім жүргізуші өзін жайсыз сезінген болар. Немесе тізгініне ие бола алмай қалған шығар. Ол жағын мамандар анықтайды.